Достар, саламатсыздар ма? Біліп жүремін жазыламыз, я лайк басамыз. Осы видеоға, я видеоның астына лайк деген бар, подписаться деген бар, я қуанамыздар, бассыңыздар, риза боламын, я. Так, жанында не бар? Бізде карты деген бар, приложение Freedom-да. Открыть карту деген бар. Спискілер бар, депозитке арнап картаға шығу болады. Обычный карталар бұлар негізіне. Тек депозитке емес. Олармен толтыруға болады. Перевод жасау. Каспи сияқты кәдімгі. Перевод жасауға болады. Инвестицияға шығуға болады. Я бір жерде. Мынаяқта кредитіңіз болса. Негізіне FreePay деген бар. Яғни комиссиясы былай да қатты көп емес, бірақ мына жерде уақыт өте келгенде кәдімгідей комиссия жиналып қалады. Мысалы 200 теңгеден комиссия дейік, ол уже 4800 теңге екен. Иә, жалпы FreePay деген не карта ол, иә. Так, мына обслуживание, доставка. Әкеліп береді, я обслуживать етіп береді. Перевод жасау болады, кәдімгі пополнить ету, обычный карта, я. Я мына жерде уже ақша уақыт бойынша, мысалы менде әр айдың 5-іне кредит төлеу керек, менде уже автоматически списываться етіліп тұрады, я. 0 теңге, я. Комиссия жоқ, погашение, обслуживание тегін, доставка жасап береді тегін. Я кас береді сияқты, бұл жерде лимит шығарады, я центр кредитте бар, мысалы 100 мыңға сіз товар рассрочка аласыз, бұл жерде сол. Free payment төлесең 1,5 кэшбэк береді. Кез келген карта арқылы толтыруға болады, Қазақстанның кассасы арқылы немесе Freedom-ның банкоматы арқылы толтыруға болады. Онлайн аша болады, қазір ашамыз. Міне автоматически дейін пополнение. Толтырдыңыз, өзі автоматически істетіледі, ұмытып кетпейсіз. Просто толтырып, ұмытып кетпейсіз. Так қойсаңыз болады. Я кредитіңіз болса, Freedom-да, онда уже бастыңыз. Бұл картамен еще сіз телефонмен төлей аласыз. Активация керек емес, пин-код SMS ретінде келеді. Және сіз оны SMS-ді картаның үстіне басып, пин-кодты ауысып тұруға болады. Реквизитті картаның үстіне басасыз приложениеде, реквизитті білуге болады. Мына жерде реквизитіге басасыз, мына жерде картаның үстіне осы кодты білуге болады. Қайғынғы дейін жарамдыға. Так, мына жерде сіз досрочно жауға болады. Сайтқа бассаңыз. Так, егер просрочка шықсаңыз, сіздің карточкаңызды жаппайды. Кейін ақшаны толтырыңыз, штраф пен просрочка үшін өзіңіз төлейсіз. Пока кредитный лимит әлі разработкіде, әлі шыққан жоқ, бірақ өзі шығады дейді. Банк центр кредитте сондай бар. Телефонмен төлеуге болады бұнымен. Перевод білеміз, пополнить етіп білеміз. Кез келген банктен, кассадан, Freedom, банкоматтан жасауға болады. Дәл просто обычный карта болады. Сіз Қазақстанның кез келген банкісіне, кез келген әлемнің бойынша перевод жасай аласыз. Freedom-ның банкоматынан 500 мыңға сіз дейін комиссиясыз ақша шеше аласыз. Ақша жіберуге болады, біреуге перевода кіресіз де, өз картаңыз таңдайсыз, 16 цифрлық карта получателі жазасыздар. Карта комиссиясыз де, бесконтактный жасауға болады. Бұл тек теңгемен ашылады, 18 жастан бастап ашылады, мен осы қалаларға доставка жасайды.
история көруге болады, переводтарды кімге қанша аударды деген сияқты. Так, мына жерде енді SMS банкинг бар, иә. Так, егер телефон номеріңіз ауысып кеткен жағдайда, уже сіз филиалға барып ауыстыру керексіз. Картаңыз жоғалтып алсаңыз бірден болып қалса, сіз уақытша оны приложениеде блокқа салуға болады, қайтып разблокировать етуге болады. Жалпы картаны түгел жауып тастау үшін онда филиалға бару керек. Картаңыз бір себеппен блокқа түсіп қалса, онда сіз 595-ке звондайсыз, себебін біліп аласыз. Көбіне счетқа арест салғанда сондайға нетеді. Біліп жүрегімге жазыламыз, осы видео лайк басамыз, өтініш. Егер сіз Freedom Finance-тан телефон сатады көбіне, сонда желательно ашып алыңыз, толтырып қойыңыз да, пожалуйста, ұмытып кетсеңіз де болады. Сату автоматически списывается, екілеп береді өзімен өзі. Тағы бір ақша болса, салып қойсаңыз болады. Қандай тарс, плюстер көп көріп отқандай. Біліп жүрегімге жазыламыз, осы видео лайк басамыз, қатты қуанамыз. Егер сіз лайк бассаңыздар, подписаться бассаңыздар,